Сәлем достар, сіздермен жазира. Бүгінгі видеода осында әдемі үпілдек болып шығатын, орысша айтқанда воздушный болып шығатын пюренің жасалу жолымен бөлісетін боламын. Яғни пюренің жасалу жолының нақты 5 құпиясымен бөліп айта кететін боламын. Видеодан алыстамаңыздар, менімен бірге болыңыздар. Ең алдымен пюренің бірінші құпиясы ол біздің картоптарымызды қайнап тұрған суға саламыз. Сол кезде картоп өзінің дәмін, өзінің тәттілігін жақсы ұстайтын болады. Егер де картоптарыңызды қайнамаған суға салып пісіретін болсаңыздар, ол өзінің бойындағы тәттілігін суға беріп қояды. Картобымыздың піскенін шанышқының көмегімен біліп, жақсы пісіп шықса, суын төгіп тастаймыз. Барлық суын төкпейміз, кішкене осындай су қалдырамыз. Мінекей менің картоптармасында кішкене су бар, және де екінші құпиясы ол картобымызға сливочный майдың жарты тілімін қосып, және де екі ас қасық қаймақ немесе майонез қосасыздар да жасылап тұрып езіп аласыздар. Тағы бір айта кетерлігім, біздің пюреміздің үшінші құпиясы ол тұзында. Тұзды қайнап жатқан суға қоспайсыздар. Осылай жасылап езіп атқан кезде артынша қосасыздар, тұзым ермей қалады деп ойламаңыздар. Төртінші құпиямыз ол ыстық қайнап тұрған сүтті қосып жақсылап тұрып араластырасыздар. Сүтті қосқан кезде сепкен тұзымызды ерітеді да жақсылап тұрып араластырамыз. Ал енді соңғы 5-ші құпия ол миксерде. Миксерді қосып жақсылап тұрып 2-3 минут миксерлесеңіз пюрелеріңіз жақсы воздушный болып шығады үлпілдеп. Миксерлемесеңіздер де болады, бірақ сіздерге миксермен миксерлеп алуларыңызға кеңес беремін. Сол кезде дәмі де өзі де керемет болып шығады. Мен өзім әрдайым пюре жасап жатқан кезде міндетті түрде миксерлеймін. Қараңыздар, осылай үпілдек болып шығады, әдемі дәмі де керемет. Видеода да көрініп тұр, миксерлеген кезде әдемі болып, воздушный болып шыққаны. Пюрені ыдысқа салып, үстінен әдемі етіп узор саламын. Узорды өз қалауларыңыз бойынша жасасаңыздар болады, жасамасаңыздар да болады. Бұл пюренің дәмін жасап жүрген адам ғана біледі. Сіздерге де дәл осы жолмен жасап жеп көрулеріңізге кеңес беремін, және де өздеріңіздің ойларыңызбен бөлісе кетіңіздер. Бұл пюре кез келген адамның көңілінен шығатыны сөзсіз. Гарнир ретінде ұсынсаңыздар болады. Кез келген тағамды жасап қасына осы пюрені қосып берсеңіздер күшті болады. Мінекей достар, біздің бүгінгі жасаған пюреміз дайын. Осы 5 құпияны ұстанып жасап жеп көріңіздер. Егер видео ұнаса, каналыма тіркеліп лайк басып пікір қалдыруларыңызды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған жазира ас болсын.